Армысыздар, эфирде постскриптум, студияда Бақытгүл Төлеуханқызы. Халықтың қатысуымен бюджет жобасы облысымыз үшін берекелі болып тұрған жобалардың бірі. Мұнда тұрғындар ауланы жөндеу, жарықтандыру, жолдарды қалпына келтіру, жалпы абаттандыру мақсатында бөлінер қаражатты нақты қай аула, қай көшелерге бақытталатынын шешуге атсалысады. Бүгін хабарымызда осынау жобаның биылғы жыл атқарылған жетістігі жайында сөз қозғасақ, студиямыздың қонағы Қарағанды қалалық мәслихатының депутаты Жұмабеков Бейбіт Қайыржанұлы. Бейбіт Қайыржанұлы, студиямызға қош келіпсіз. Қайырлы күн. Бейбіт Қайыржанұлы, мен халықтың қатысуымен бюджет жобасы жалпы жылда мына әлеуметтік желілер арқылы да осы халыққа таныстырылып, осы жоба аясындағы жұмыстар түсіндіріліп жатады. 2024 жылдың еншісінде осы жоба аясында қандай істер тындырылды? Қайырлы күн барлығыңызға. Енді жалпы бұл жобаның ең басында қалай бұл пайда болғанын, бұл 2004 жылы бұл қаржы министрінің бұйрығымен бекітілген болатын. Бұл шатаспасам қазан айының 30-ы болды. Бұл енді 15 жылдан бастап бұл жобаны іске асыруға мүмкіндіктер болды. Бірақ енді бізде бұл жобалар біраз кішкене енді ақсандап жүзеге аспаған кездерде болды. Өйткені дұрыс түсінбеу де болды, оны қалай асыру керек, қалай басына. Мысалға 21 жылдың өзіне, осы соңғы 3 жылдың өзіне айтқан кезде, бізде мысалы үшін Қазыбек би ауданы бойынша, бұл жоба жалпы облыс орталығындағы қалалар, жаңағы аудандар, осындай өзінің қаражаты бар, сол нелер аудандар өткізеді. Мысалға бүгін таңда бұл Қазыбек би ауданы мен Әлихан Бөкейхан ауданы. Бұл жобада қалай жалпы жаңағы ауданның бюджетін дейді қаржысының 10% қарастырылған. То есть 10% жаңағы жұмыстарды осы халық қатысу бюджетімен іске асыруға. Ол қандай жобалар? Ол жерде мысалға әр ненің ауланлардың адам абаттандыру сашын мақсатында жүргізілетін жұмыстар. Ол жаңағы біреу жарық сұрайды мысалы аулаларына. Біреулер айтады, бізге завор керек еді дейді, мысалы үшін жаңағындай. Біреулер айтады, бізге жаңағы жол керек еді дейді. Біреу айтады, балалар алаңы керек бізге, мысалы үшін спорттық алаң, тағы да басқа осындай ұсыныстарын айтады. Өз жобаларын жаңағы әлеуметтік желі, мысалы үшін әлеуметтік сайтқа, әкімдіктің сайтына сол жерге енгізеді. Ұсыныстарын, иә, тұрғындар. Мәселен, осы көшеде тұрамыз, бізде балалар алаңы жоқ, жасақтап берсеңіздер деп. Сондай жобамен. Ал негізі үш күн жаңа бастап айтқандай, үш жылғын енді өзін айтсақ, бүгін таңда, мысалы енді 21 жылы 6 жоба солай енгізілген екен жаңағы сайтқа. 6 жобаны 6-ауда өтпей қалған екен ол жерде. Одан кейін 22 жылы 5 жоба енгізілген халықпен, 5 жобаның үшеуі ғана іске асқанда екеуі өтпей қалған. Неге себеп сонда өтпей қалуына? Енді ол жерде әртүрлі, біріншіден айтуға болады, жобаның дұрыс түсіндірмеуі, өйткені ақпараттың жетпеуі, мысалы үшін ол қандай мақсатта екенін. Кейбіреулер болады, мысалға бізде тоже қарастырған кезде осы былтырғы жобаны көбісі айтады, біреу айтады, біздің фасадымызды бояп беріңіздер, фасад жөндеп беріңіздер деген сияқты сондай болады. Біреулер айтады, біз давайте біз спортивный клуб салып беріңіздер біздің аулаға дейді мысалға. Немесе біреу айтады, біз мынау үлкен көшені дейді. Мысалға алайық, Гермекова көшесі дейік. Ол ауданға қарамайды, ол қалалық әкімдікті жаңағы коммуналдық шаруашылық бөліміне қарайтын жолдар мысалға. Ал бұл жерде біз нақты білуіміз керек, ауданның бюджетіне қарайтын, аудандық әкімдікке қарайтын жаңағы жерлер және сол жерлерде ғана жұмыс атқарылатынын. Көп жобалар болды. Енді қараңызшы, енді Ермеков көшесі былайша айтқанда Қазыбек би ауданына қарасты көше. Оны енді халық қарапайым мысалы тұрғындарымыз қайдан біледі? Бұл әкімдікке қарайтын ба, әлде жаңағыдай сіз айтпақшы басқармаға қарайтын ба? Соны мен жаңа айтпасымда айттым, түсінбеушілік. Біріншіден ақпараттың жоқтығы болды. Енді бір сөзбен айтқанда, мемлекет орган тарапынан түсіндіру аз болды, мәселен мына жоба осыған шығады. Түсіндіріп айту, және де мысалы ол қалайдан іске асырылатынын, қандай жобаларды сіз ұсына алатыныңызды тоже. Мысалы үшін осындай бір ақпараттық жұмыс жағынан осындай жұмыстар жүрмей болды, алдында қалды қаншама. Енді жаңағы айтып өткенде, біз 23 жылы біз осы 8-ші шақырылымның депутаттары осы мәселені қолға алдық. Жаңағы аудандық әкімдікпен бірге бірлесіп осы жаңағы жоба басталғаннан бастап біз өзіміз бірінші ақпарат алдық,
өзіміз бірінші түсініп алдық оны, себебі өйткені халыққа дұрыс жеткізу керек екенін, және де оны қалай қолдану керек, мысалы жаңағы, және оны ертен дауыс берер кезде де қалай дауыс беру керек екенін, жалпы барлығы мысалы жаңағы айтады ғой, мысалы рет-ретімен қалай болу керек екенін түсіндірдік. Соның аясында жоқ дегенде біз өтірік айтпасақ бір 100-ге таям жобалар болды. Нақты іске асқаны соның ішінде, іске асқаны 20 болды. Көбісі дауыс жинай алмады. Неге дейсіздер, бізде ол жаңағы жобаны салу бір баспа, да. Оны өз халық сол жерден тұрғындары сонда ЦП арқылы дауыс беру керек. Өйткені ол мысалы заңда қарастырылған жаңағы дауыс беру қалай екенін. Көбісі оны ойлайды, мен сала салдым болды деген сияқты, қойшы, оны мен неге салуым керек деген сияқты кейбіреу ол жобаны қыстырмайды да. Бұл жобаның мақсаты жаңағындай аулаларда осында шешілмей жатқан мәселелерді шешу, жаңағы халық жаңағы халықтың белсендігін ояту мақсатында. Өйткені олар өздері жоба дайындап, өздері соған дауыс беріп, өздері жанталасып жүгірсе, сонда олар түсінеді, олардың болашақта да ол жаңағы балалар алаңы осы қандай мәдени жобаны олар өздері күтімге алып, соны қарап, өздері ары қарай қадағалауда болады деген. Сонда бұл жерде жаңағы тұрғындардың өтініш өткізуі ол өз алдына, одан кейін ол жобаның жүзеге асылуын қадағалап, оған дауыс беру керек қой. Да, иә. Дауыс бергенде қалай есептеледі? Мысалы, ол жерде қандай көлемде дауыс жинау керек? Ең төменгі 10 дауыс. Ол өте оңай дейм. Енді қараңызшы, мысалы, 10 дауыс емес, 10 адам. Иә, ол 10 адам дейм, мысалы, қараңыз, 10 адам. Енді бір домда өзіңіз білесіз, 3 подъезді адам. Бір подъезден 10 адам шығып тұр ғой. Жаймен шығады, мысалы. Соның өзін жинай алмайтын бар бізде. Өйткені біреу бір адам ғана шырылап жүгіріп жүреді кейбір жерде, мысалы, қалғандарлар кейін нетпейді, қойшы, оны қайтеміз деген сияқты, мысалы, да. Ал кейбір жерде домдарда, дворларда белсенділік жақсы, там 100 дауыс, 200 дауыс қайтын кәдімгідей дауыстар жиналып жатады бірінші жаңағыдай орындарда тұратын солар. Дауыс көлеміне қарайды әріптеледі. Мәселен, бір адам 200 дауыс жинады бір жоба, екінші жоба маңызды болса да, қажет болса да, оны дауыс жинап тұрса, 200 жинаған онда да өтеді. Иә, оннан төмен болса өтпейді бүгін таңда. Мен айтып отырмын, бұл бізде 20 аула осы халықтың қатысуымен абаттандырылды. Өте ол біреуінде жаңағы футбол алаңы қойылды, біреуінде балалар алаңы, спорттық алаңы. Бұл өте көп болды жұмыс. Бұл негізгі бұл жақсы бағдарлама. Біз әлі де оны көпсі түсініп білмей жатыр. Өзіңіз білесіз, бізде әртүрлі бағдарлама болды ғой. 100 аула деді де, 50 Қазыбек би ауданы деді, 50 Әлихан Бөкейхан ауданы деді. Оның алдында мен аулам дегенде тоже осы әртүрлі бағдарламалар шықты. Барлығы қалай айтсам болады, бір реттік қана болды. Бір реттік қана болды, ол жүйелі болғанда жоқ мүмкін да. Ал бұл бағдарламаның бір жақсы жүйелі ретінде қолдануға болады. Ол өздеріне де ыңғайлы, тұрғындарға да ыңғайлы, әкімдікке де, өйткені әкімдік уже алдын ала қаржы қарастырады. 10%-ын, мысалы, жаңағы өзінің бюджетінің, ауданның бюджетінің 10%-ын ол уже қойып қояды. Уже келесі жобаларға жаңағы мен уже олар біледі. Жаңағы ол болады, болмай ма деген сияқты. Бұрындар басында қалай болады, өтініш жазады, ол өтініш 3-4 жыл жатады, ол келе ме, дұр, келмей ме тағы да. Сол себептен бүгінгі таңда біздің осы депутаттарымыздың ең осы халықпен осы жұмыс жасаған кезде осы жобаны түсіндіреміз. Қаншама өздеріңіз мұқтаждарыңызды аулаларыңыздағы осы бағдарлама арқылы шешуге болады деп. Ал енді келесі жылға қарап отырсақ, мысалы 25-ші жылға бүгінгі таңда 65 жоба өтіп тұр. Ол енді қарап отырсаңыз, бұл биылғы жылмен салыстырғанда егесе, мысалы, даже көлді, мысалы, асып отқанын алдындағы жылдармен санаған. 65 жоба бұл Қазыбек би ауданы бойынша. Қазыбек би ауданы бойынша, және де ол Әлихан Бөкейхан ауданы бойынша да осы жобалар іске асып жатыр енді. Сандар әртүрлі, әрқай жерде, мысалы, тағы да айтам, ол халықтың белсенділігіне байланысты. Қанша жоба ұсынады, қанша жобаға дауыс беріп, содан олар өтеді. Тоже осы. Бұл өте жақсы бағдарлама. Былтыр мысалы тоже осы бір адреста менде болды. Былтыр балалар алаңы қойса, биыл футбол алаңы жасалды. То есть футбольное поле биыл жасалды. То есть ол жылда-жылда жаңағындай бірте-бірте, иә, бірте-бірте толық бір дворының және ауласының мәселесін шешуге болады. Жылда ол бір ақ рет қана емес, және мен айтқандай бір рет қана қатыстым, болды, мен сізге бердік. Енді қараңызшы, мысалы шатыр жөндеу, және қасбет жөндеу үйдің ондай ұсыныстар жоба аясында қарастырылады ма? Ол жаңа тағы да айтып өттім, енді көбісі соны дұрыс түсінбей жатқаны, бізде сол ойлайды, жаңа фасад жөндеп алсам, мен крыша жөндеп алсам, жаңағыдай деп ше, иә, оның барлығы өзіңіз білесіз, бізде ол жеке мүлік болып танылғаннан кейін ол жерге ол ақша, мемлекеттің ақша қаражаты жұмсалмайды мүмкін да.
ол нақты аулада, қандай дай айтып отырмын, жаңағы жол ма, жаңағы мысалы асфальт жолы ма, жаңағы тротуарный жол ма, қандай мысалы сондай елдерді забор қою, асып жаңағы жарықтандыру осы мәселелер ғана. Және де ол жерде көрсетілген жаңағы өзі бұйрықта көрсетіледі, жаңағы өзі тәртіпте бар, қандай жобаға береді. Соның ішіне біреуін ғана таңдау керек болады. Бұлдыру айтады, ой, жоқ, менен бәрін қачу, бірдеген деп етті, мен сразу бірдеген деп, оны түсінеміз, ол барлығын бірден істеп тұрстау, ол үлкен қаражатқа кеп тіреледі. Еткен біз ол бір дворды ғана жағатын болсақ, қалғандар, мысалы, 19 қақ қой мүмкін, мысалға, көрінісір ма? Сол себептен ол жаңағындай, әрбір бір-бір жобадан алып, жаңағындай шешетін болсақ, ол бірнеше ауланың мәселесін шешуге болады, жаңа қолайлы жағдай жасауға болады. Бағдарламамыз одан әрі жалғастырайық. Бүгін хабарымызда халықтың қатысуымен бюджет жобасының жай-жапсарын айтудамыз. Студиямыздың қонағы Қарағанды қалалық мәслихатының депутаты Жұмабек Бейбіт Қайыржанұлы. Енді осы мәселе тағы қандай қиындық туындады? Біз тағы да таяу арада отырыста болдық. Халық бюджеті дедік, біз әркім өз жобасын ұсынды дедік, ше? Мысалы, енді бұл жерде енді балалар алаң мәселесі болған кезде нақты бір не болмады да, балалар алаңында не болу керек дегенде. Біреулер сұрайды, бізге качеле керек дейді, екеу керек дейді, мысалға да, біреу айтады, біреу... Балалар алаңы бар, бірақ әткеншектер жоқ дейді. Сон біз мысалға да, біреуінде енді әртүрлі, біреу айтады, бізге беседке керек дейді, екіншісі маған беседке керек жоқ, оның орнына басқа бір нәрсе керек дейді. Көресіз ме? Нақты осы балалар алаңы мәселесіне келгенде бізде қиындықтар туынды. Өйткені жаңағы мердігер қайсына қандай немен зат істеу, оның бәрін ол тапсырсыз ғой, оның барлығын. Ол тұрғындармен келісіп, қалай не істеу барлығы уақыт алды бізде. Бір ол екінші мәселе бізде бүгін биыл таңда уақытымыз алған мынау инженерлік біздің мынау сеттеріміз. Өйткені біз балалар алаңын үлкен ауқымды 1000 квадратқа істейміз деп барсақ, мысалға тексеріс барысында анықталып жатты бізде, оның астында жаңағы жылу бар, су бар, тоқ бар, ал оның үстіне салу ертең ол авариялық жағдай болған кезде олар оның бәрін қасып тастайды қой барып. Өйткені ол рұқсат етілмейді оның үстіне салуға. Сол себептен осының бәрін ескере кете, осындай бір екінші қиындық ол жаңағы жеріміздің көлемі қысқару. Енді осы келесі жылға тоже осы алдын ала зерттеу, мысалға қай жаңағы адрестер бойынша, мысалы, нақты қай жерде қандай не бар екен, сол бойынша жүгілші нақты сөзге белгілеу. Қай аулада қанша квадрат болады екен, мысалға. Және де ол элементтер түрін жаңа мен басында айтып кеттім, бекіту бойынша біздің әріптестерімізде ұсыныс болды. Ол ұсынысты біз әкімдікке жібердік. Нақты бекітіп алуға. Жаңағындай бізде элементтердің түрлерін. Сол үшін не болу керек екен? Балалар алаңын жасақтағанда қандай элементтер болу керек? Негізі ол бекітілмеген әзірде. Мысалы, осы көшеге, осы аулаға балалар алаңын жасау мәселесі мақұлданса, бірақ ол алаң қалай болатыны нақты бір типтік жоба жоқ, иә? Вот бір несі сол, ол жерде көрсетілген жалпы абаттандыру аулаларды көрсетілген жаңағыдай балалар алаңы дегенде жалпыламада тұрды, ал оның ішіне келген кезде, мысалы, осындай қиындықтар туынды бізде. Оны нақтылайды жаңағы бізде әкімдік, өйткені ол жаңағы осы тапсырыс берушіні өткізудетінде бізде аудандық әкімдіктер. Ол бізде өткенде оны осы депутаттар, қалалық мәслихат депутаттары оны бізде тоже ұсыныс болды. Ол жаңа хаттама менде жіберілді. Бірінші қыркүйекте жұмыстарын бәрін бітіру керек екен, өйткені біз көріп отырмыз, ол созылып кеткен кездер болды. Өзіңіз білесіздер, әлі де істеп жатқан кездері бар, мысалы үшін. Оны жазда керек нақты балар. Ол ұсынысымызды қала әкімі де Мейрам Мұратұлы қолдады. Бірінші қыркүйек пе, бітіру керек бүкіл жұмыстар деген сияқты бүгін таңда. Екіншісі түрлерін. Ертең жұмыс болмайтындай біреуіне бір жағдай істейміз дейді, екінші айтады, біз неге кейміз ба? Неге аналар ауылада мынандай бар, мысалы, да? А неге бізге жоқ деген сияқты? Сондықтан стандартты типтік. Иә, сол бір нақты бір болатындай сондай бір дүниелер. Өйткені шын әртүрлі нелер бәрін бірдей бір сөзбен айтқанда бүкілін біз алмыз келеді. Сөз жоқ. Бәрін бізге сала берсе оның әртүрлі оның нелер бар ғой, мысалы, фактор ол. Ол сияма бірінші аулаға ол келе ме? Екіншіден ол жаңағы ол жаңағы затты қойғанда ал қаражат көлемі ол екіншіден азайып қала ма деген сияқты, көрдіңіздер ме? То есть бізде жалпы қаражат бөлінеді ғой, мысалы үшін енді общий жаңағы нешеу санына байланысты бізде жеке жеке бөлінбейді жаңағыдай, мысалы үшін мынау осыған осынша дегендей, мысалы үшін анау там неге Бұқар Жырау осындайға бөлінді, там Нұркен Әбдіровқа 22-ға осынша деген сияқты нақтылау. Ол жерде жалпы бүкіл жаңағы конкурс өткізеді общий суммаға, и соның ішінде уже ол қандай элементтер болу керек нақтылайды. Сонда дұрыс болады деп ойлаймын. Енді біз осыны бұл мәселе қарастырылу үстінде ма қазірде?
Мәселен, балалар ауласы қалай болу керек деген. Келес жылы бұл жүр шешімін табады деп өлемін жүр. Үйткені бұл ұсыныста болды. Қарастырып жүрді үйткені ешқандай қиындық тудыртпайды деп өлемін. Әкімдікке заңға қайшы ештене жоқ. Үйткені біз жаңағын нақтылабасақ, бұл ертен тұр халықтың арасында да наразылық тумау үшін. Неге әр жайды бірде әр түрлі жаңағындай біз енді алаңдар жасап жатамыз. Ол үшін қойдыкен бейілді да болды осында, наразылықтар да болды. Біреу бір затты алып жатса, екіншісі ренжіп жататын, мысалы, неге бізде жоқ анау деген сияқты. Енді сұраныстар өте көп болды. Біреулері керек дейді, біреу керек жоқ дейді, мысалы, енді көріңіздер ме? Бейбіт Қайыржанұлы, енді бұл жобаға қатысу үшін өтінімдерді қашанға дейін тапсыру керек, қайда тапсыру керек? Бұл енді бұл нормативтік құжатта көрсетілген жаңағы бұйрықта дедім, бұл жерде 15-ші қаңтарға дейін жаңағы әкімдік несін өз экспертін советін бәрін құру керек. Одан кейін олар 20-ші шатаспасам 20-ші қаңтардан 1-ші наурызға дейін оны жариялау керек. Өздерінің сайттарында, әлеуметтік желілерде барлығында 20-сынан 1-ші наурызға дейін елдер жаңа өз жобаларын жаңағы сайтқа енгізе алады. Жаңағы сайтқа енгізіп, сонан кейін оның барлығы біткеннен кейін, бірінен кейін бұл жерде мысалы бізде жаңағы эксперттік совет деген болады. Олар барлығын қарап шығады. Қандай жоба сай келеді, қайсы келмейді. Өйткені дауысқа жіберу үшін де бірінші қояды ол жобаларды, олар талапқа сай келе ме екен дегендей. Соның барлық бүгін таңда бізде жұмысы жадаспасам ол ақпан айында соңына қарай бітеді. Жалпы ол ақпан айын соңына дейін жаңағы дауыс беруі барлығын жүр нақты қорытынды шешімі жоқ ақпан айында ол бізге шығу керек. Мысалға. Осы жоба мақұлданды. Иә, ол бірақ бізде ол алдын ала. Бүгін таңда ол 25-ші жылғы жоба тұр уже. Қанша істелетінін. Қазірде 25-ші жылға қанша жоба мақұлданғаны мәлім. Уже мәлім. Бүгін таңда ол 65, иә, уже оған жоқ қаражатта да қарастырылған тоже. Және де ол 65 уже бітті ол іске асады. Ал 26-шы жылғыны тағы сонда осы... Сонда 2025-ші жылы тұрғындар 2026-шы жылы жүзеге асатын жобаларын ұсыналады. Өйткені ол алдын ала жоспарлайды. Бір жыл? Иә, бір жылға бұрын алдын ала жоспарлайды. Оның бәрі есептеледі, оның қаражат көлемі қалай болады деген сияқты мысалы жобалар. Сол себептен алдын ала 26-шы жылғы болатын жобалар енді осы бізді жаңа жылдан кейін жаңағы қайтадан іске асады. Қаңтардың 20-сынан бастап наурыздың бірі аралығында жобаларын енгізеді. Әр жаңағы Қазбек би ауданы болсын, Әлихан Бөкейхан ауданы болсын тұрғындары өз аулалары бойынша не істегілері келетінін. Одан кейін оны тексеріп, барлығын дауысқа жібереді, дауыс беруге. Бейбіт Қайыржанұлы, енді бұған жер үйлер, жеке сектор үйлері қатыса ала ма? Пайшатқанда енді олар да тұрғындар, бізде көбінесе мынау көп қабатты тұрғын үйлердің халқы белсенді. Жер үйлер енді оларға да шынымен керек, аулалар, ол жақтарда да балалар бар. Бірақ көп жер үйлерде балалардың ойын алаңдары жоқ негізінде. Мен сізге айта кетейін, мысалы ретінде биыл мынау күнгей ықшамаудан өздеріңіз білесіздер, ол жақта барлығы жер үйлер ғой енді мысалы, бірақ олар өздері жаңағындай жобаларын ұсынып өтті. Биыл біраз жұмыстар атқарылды. Оған қоса тағы осы Михайловка кентінде де тоже осындай бір жер үйлер. Ол жерде біз қалай түсінуіміз керек, жер үйлер жобаны ұсынған кезде олар өздерінің қасында бос орын бар екенін білу керек. Өйткені оның мысалы біз көп жерде... Ол орында жаңа сіз айтпақшы, оның астынан коммуналдық жерлер өтпегенін коммуналдық жерлер ол бірінші, ол жеке меншік емес пе екен деген мысалы. Бүгін таңда енді бізде жер үйлердің көбісін өзіңіз білесіздер, бірін-біріне қатты тығыз орналасқан, иә. Арасына құр машина көлік өтетін ғана жол барда басқа орындар болмайды. А егер де кейін жаңағыны айтып отырмын ғой, күнгей ықшамауданда ма жаңағы Михайловка секторында да жаңағындайлар болды, ортасында жаңағы жер ол бос болды, жан жағында үйлер и ыңғайлы болды жаңағы жерде. Жер біріншіден әкімдікте де болды, жеке меншік емес. Вот сол жерде жоба іске асырылды. Олат мүмкін, но тағы да ескеру керек, бізде просто қате түсініп қоймау үшін жер үйлерге болады екен деп бүкіл жобасын алып, соны ертең оны салатын жер жоқ қоп, тағы да осындай түсініспеушілік болмас үшін. Оның барлығын бірінші нақты зерттеп алу керек, керегін өзіге қалай болатыны. Тұрғындар енді қарау керек қой, маңайында бос тұрған жер бар ма, үкіметке тиесілі ма, енді алдын ала. Енді сол жер учаскесіне қатысты жалпы мынау жауапты органдарға хат жолдаса, ұсыныс білдірсе айтады ғой, мәселен, осы участок бос тұр ма деп білуіне болады. Бұл жерде бар ғой, енді әр жаңа тұрғындар өз депутаттармен хабардар болса, жаңағы солармен жұмыс жасап жаңағы атқаруға болады, іске асыруға болады. Сол кісілермен байланысқа шығып, осындай мәселелер бар, осыны қалай бірігіп жүзеге асыру. Себебі біз осы жобаны ол кісілерге жеткіземіз, түсіндіреміз, айтамыз.
Оны ары қарай олар өздері іске асыру. Енді іске асыру ол әкімдікті, жалпы олар дауыс беру мәселесі бойынша. Кім жақсы жаңа тұрғындармен қатты тығыз байланыста болса, олар қашанда болсын алда болады. Мысал ретінде жаңа айтып отырмын, 20 жоба дейінші. Бізде Қазбек би ауданы бойынша 16 депутат. 16 депутат, мысалы 20 жоба. Оның жетеуі менің ауданым бойынша. Мақұлданып тұрған жетеуі? Жетеуі іске асырылды биыл. Жетеуі биыл іске асырылды, ол менің ауданым бойынша. То есть ол қалады, сонда 13 жоба, мысалы қараусаңыз көрер ме? Сол себептен ол кім қалай жұмыс жасайды халықпен, соған байланысты. Депутатқа да байланысты дейсіз. Иә, өйткені әкімдікке звондап, оны хабарласуды өте қиын, өз білесіздер. Жалпы депутатынан, өз округінің депутатынан талап еткені дұрыс қой, бұл жерде енді халықты осы нені біліп берсен деп мәселені. Осылай енді бізде енді оны көмек ретінде біз әрқашан көмектесіп түсіндіріп айтуға дайынбыз, оны түсіндіруге. Ол бізге де не жаңағыда өз округымызда жаңағыдай да біздің жаңағыдай жұмыстар атқарылып жатқан ол бізге де жақсы. Ол өйткені ол бір ғана халыққа айтпаймыз, біз өздеріңіз не істесеңіз өстің ол істеңдер, міне сіздерге осы ақпарат болды деп. Жоқ, ол бірігіп атқарылатын жоба. Мен енді өзім солай ұстанымы солай, басынан бастап ол жоба іске асқанша маза болмайды. Не жаңағы әкімдікке де, немесе істейтін мердігер компанияға да бүгін таңда. Енді сіз депутат ретінде сол енді жасап жатқан жұмыс барысын, мәселен, мердігер салып жатыр, сіз барып қадағалауға да енді хақыңыз бар да шығар. Тұрғындар енді өздері әу баста сол үшін мысалы дауыс беріп, сол жобаны ұсынғаннан кейін тұрғындар да барып қадағалай алады. Қалай атқарылып жатыр. Өздері де қабылдай алатын шығар. Бірінші жерден бұл жерден көбісі тұрғындар өздері дұрыс түсіну керек деп ойлаймын. Себебі олар айтады, біз жобаны қыстырдық қой, болды, біздің қатысымыз жоқ, не істеңдер, бірақ істеңдер дейді. Екінші жағы бар, бұның біреуі шығады дейді, маған керек жоқ, мына жерге дейді. Маған керек емес, өйткені бізде болды мынандай бір жағдай. Жоба өтті, дауыстан бәрінен өтті, енді оны іске асыратын қой, біз келмей, мердігер компаниямен келдік қой. Тұрғындар екіге бөлінді. Жартысы айтады, бізге мынаны керек емес, жартысы айтады, керек дейді. Көрдіңіздер ме? То есть ең бірінші жаңағы жобаны, жаңағы жобаны ұсыныс алдында, бірінші олар бір-бірлерімен келіскен дұрыс. Нақ тұрғындар мен осындай жағдай, иә, қолдайсыздар ма? Қолдасаңыздар, ол жобаны біз іске асырай, ары қарай дауыс беруге жіберейік деген сияқты. Көрдіңіздер ме? Осындай нелер бар, өзі, иә, уақыттар бар. Содан кейін ертең, иә, бір мердігер компания жұмыс істейін десе, оларға кедергі жасайтындар бар. Істетпей жаңағыдай, жоқ, ол болмайды, оған болмайды, тағы да болмайды деген сияқты. То есть, үш жерде тұрғындармен бірігіп ол жұмыс керек. Өйткені және бұл жаңа халықтық бюджет жобасы аясында жүзеге асып жатқан осынау жобалар бір жыл көлемінде салынып болу керек шығар, мәселен, жазда құрылыс басталады. Ол бір жыл емес, негізі бұл жерде оларда конкурстық не бойынша, жаңа айтып отырмын, биыл енді шын көп созылып кетті. Олардың қазанның 31 күні, 1 қарашада толық біту керектін бұларда. Мердігер компания, өйткен себебі ол бүкіл қала бойынша ұтып алғанда бір жаңағындай компания. Нысандар көп, бірақ өз аз дейсің. Өте көп болды, сонан білмеймін қандай қиындықтар туғанын, бүгін таңда осы 1 қарашаға дейін ол бітіре алмай, міне осы неге дейін әлі істеп жатыр әлі. Енді қалған елдері бар. Енді 95% деп айтсақ ше, мысалы бүгін бітті, оған қалды бір жаңа шамалы ғана. Сонда да бүгін таңда ол өте кеш, соның барлығы 1 қыркүйекке дейін біту керек. Ол өте маңызды. Жоба аясында қандай мердігерлер жұмыс істейтіні, бұны бәрі мемлекеттік сатып алу аясында байқау негізінде таңдалады. Иә. Бұны енді әкімдік бізде тапсырыс беруші, сол әкімдік өздері өткізеді конкурсты барлығын. Біздікі енді қадағалау, соның жұмысты іске асыруының сапалы орындау, уақытында орындалу барлығы ол тоже жаңағы қадағалауда болады. Өйткені тұрғындарға айтатын осы халыққа қатысу бюджетіне белсенді қатысса деп, көбісі осын дұрыс түсіну керек. Ол ертең бір жоба, ол ертең болашақта өз аулаласын жақсартуға көп септігін тигізеді. Ол жүйелі жоба деп есептеймін өзім бүгін таңда. Ол бір реттік қана акция емес бүгін таңда. Ол жүйелік, бұл заңмен, нормативті құжаттармен бекітілген. Қаражаты бұның қарастырылған. Оған уже келесі жыл бере ме, бермей ме деген ондай уайым жоқ. Нақты оған жүйе сомасы. Ең бастысы халықтың тарапынан белсенділік осындай бір жұмыстарды іске асыруға.
біз қолдауға дайынбыз. Машан да болсын, ақпарат жағынан да болсын, жалпы осы жұмыстың іске асыру, арғарай оң шешімі табуына. Бейбіт Қайжанұлы бүгін хабарымызға қатысып, халықтың қатысуымен бюджет жобасының бүгінгі орындалысы, бұл жоба аясында тұрғындарымыз қаншалықты белсенді болу керек, осы турасында барынша ақпарат бергеніңізге алғысымды айтамын. Рахмет. Бағдарлама осымен тәмам. Естеріңізге сала кетейін, бүгін біздің студиямызда қонақта болған Қарағанды қалалық мәслихатының депутаты Жұмабеков Бейбіт Қайыржанұлы. Келесі эфирде жүздескенше күн жақсы болсын.